Қызыл жасымдық пен ет қосып сорпа дайындаймыз. Өте құнарлы, дәмді тағамның бірі. Етті суға пісіреміз. Көбігін аламыз. Және де бір пиязды майдалап, 4 бұрыштап турап. Табаға сары майды ертіп, жуаны 2 минуттай қуырамыз. Сарымсақты да өте майдалап турап. Сәбізді 4 бұрыштап турап. Қуырамыз. Қызанақты да 4 бұрыштап турап шығамыз. Қосып қуырамыз. Және де томатный паста, тұз, қара бұрыш, күркума қосып, араластырып, бетін жауып 5 минуттай бұқтырып қоямыз. Піскен етті алып, 4 бұрыштап турап. Картошканы да 4 бұрыштап тураймыз. Сорпаға салып, қызыл жасымықты жуып, тоже сорпаға саламыз. Лавровый лист қосамыз. Зажаркамыз қосамыз. Және 1 шай қасық тұз қосып, бетін жауып 30 минут пісіреміз. Бетіне сепкенге петрушканы майдалап тураймыз. Сорпамыз дайын. Өте дәмді тағамның бірі, жасап көріңіздер, ас болсын.